Отандық IT өнімдерді квази-мемлекеттік органдар неге пайдаланбайды? Бүгін бұл сұрақ парламенттегі Ақжол партиясы фракциясы өкілдерінің кәсіпкерлермен кездесуінде талқыланды. Мәжіліс депутаты Азат Перуашев отандық бизнесті алаңдатқан күрмеулі мәселелерге кеңірек тоқталды. Оның айтуынша, мемлекеттік органдар ақпараттық қауіпсіздікке арналған бағдарламаларды шетелден сатып алады. Яғни, олардың дәлме-дәл баламасы отандық компанияларда бар болса да, сыртқы нарық өнімдеріне зор басымдық беріліп келеді. Соның салдарынан қарым-қабілетті мол жергілікті мамандар шетел асып, өз білгенін өзге мемлекеттің қажеттілігі үшін жаратып жүр. Осы ретте мәжіліс депутаты еліміздің кибер қауіпсіздігі әлсіз екенінде алға тартып, олқылықтың орнын толтыру керектігін атап өтті. Отандық өнімшілерімізді қолдауымыз керек. Оны мен ғана емес, Ақжол ғана емес, оны елбасымыз жол сайын қайта-қайта айтып отыр ғой. Ал біздің атқарушы мемлекеттік органдары түрлі жолдарменен, шын айтсақ, осы отандық тауарларды, отандық өнімді әсіресе тіпті бекітілген президенттің, яғни құжаттардан оған қайшылық жасап, оған келіспей, алып тастап, шетелдік арзан болмаса осы әдістемеге сәйкес келмейтін оборудование болмаса басқа бір товарды пайдалануға қолдануға тырысып жүр. Сұрақты маған емес, тиісті шенеуніктерге қоюымыз керек. Мен нақты фамилияларды айтамын да сол сауалда. Екіншіден, мүмкін бұл жемқорлыққа қарсы агенттігіне де жолдауымыз керек бұл мәселе.